шығару жүйесін қарапайым түрде оқушыларға демонстрация арқылы түсіндіріп отырамын. Енді мен бұл жерде презентация көп мән берген жоқпын, шынымды айтайын, тек қана мына жерден практикалық жұмыстарды көрсетіп, сосын бала ары қарай оның қалай жұмыс жасау керек, нені түсіну керек, сол жағын, яғни бала қолыңызда отырып ары қарай мұны зерттей алады деген мәселеге үлкен өзім көңіл қойдым. Мына жерде мен бірден бірінші мен кәдімгі қолдан жасаған күнделікті өзіміздің қолымыздағы бар жүректің құрылысы көріп тұрғандарыңыз ғой, кәдімгі қағаздан жасалған артын тұрғызып қойып шыныдан бекіттім, және қолымызда бар кәдімгі аптекалар сататын мына жерде сприцтармен нелерді кәдімгі күнделікті мен бекіттім. Бұл нені білдіреді? Бұл жүректің құрылысы, жалпы біздер айтамыз ғой, қан айналым жүйесі барлық тірі ағзаларда бар деп жалпы түсіндіреміз да, бірақ соның ішінде араласқан жүйесі бар, жаңағы тұйық қан айналым жүйесі деген бар, ашық қан айналым жүйесі деген бар, соны балаларға ашып көрсету. Сонымен қатар жүректің құрылысының өте күрделі екенін білеміз. Онымен қатар именно жаңағы сүтқоректілерде осы жүректегі қан айналым жүйесін көрсету болып табылады. Бұл жерде және бізде вена және артерия деген қан тамырларды білетін боласыздар. Және үлкен қан айналым шеңбері жүректің қай жағынан басталады, қай жағынан аяқталады, және ол қай жерлерге барады. Кіші қан айналым жүйесі қайдан басталады, қай жерге дейін барады деген сияқты осыдан көруіңізге болады. Мына жерде осы арнайы шприцтарға мен бояумен толтырып қойған болатынмын, себебі бала осы жерден өзі көруге болады. Яғни қосқан кезде қозғалсын, қанның қозғалсын, яғни мына жерде вена қаны арқылы мысалға неге көк дейміз, қан тамырларымызге қараған кезде терімізге қараған кезде көкшіл тамырларды көреміз ғой, себебі вена бұл терімізге жақын орналасқандықтан. Ол қоңыршы газына қаныққан, соны көруге болады. Енді балды жасап жасап кішкене бұлдырып тұрады, өздері көріп зерттеп, ал мына жерде сосын қызыл қан айналым жүйесін көруімізге болады. Осы ары қарай сосын осыдан зертханалық жұмыс туындайды. Неліктен мысалға мынада көк қан ағып тұр, неге қызыл қан ағып тұр? Болмаса мына жүректің құрылысына байланысты жаңағы үлкен қан айналым шеңбері қай жерден басталады, қай жерден аяқталады деген сияқты ары қарай зерттеуге болады. Неліктен мына жүректің құрылысына қарай бұл кімнің жүрегі және ол неге қандар араласып кетпей тұр деген сияқты ары қарай зерттеулер жүргізуге беруге болады балалар үшін. Бұл өте қызықты. Ары қарай зар шығару жүйесі дегенде ол өте күрделі бізде тақырып, себебі балалар көп түсіне бермейді, сондықтан мен мынадай түрде алдым. Яғни біздер білеміз ғой, бұған бізде көбіне бүйрек қатысады да, балалардың көбіне сұрасаң бүйрегін қай жерде десе көбіне білмей жатады. Сол бүйректің орналасу орнын көрсету айтып кетуімізге болады бұл жерде. Сонымен қатар зарды негізінен қайдан түсіретінін бала білмейді, себебі мына біздің қан айналым жүйеміз бар ғой жаңағы, мынау артерия және вена және артерия қан тамырлары, осы қан тамырларда қанның сүзілуінен біздің зәріміз пайда болады. Және зәр дейтін бұл мына бүйрек осының бәрін фильтрацияны өткізіп тұрады, яғни өзінің өткізбейтін нәрсесі бар, өткізетін нәрсесі бар, және ол екі этапта жүретін процесс. Сонда ең қалдығы бізге келеді де мына қуыққа барып жиналады деп осы жерден түсіндіріп айтуымызға болады. Сонымен қатар былай көрсетуімізге де болады, зәр деп қазір мына жерге қуыққа жиналады деп айтамыз. мысалы күйді мынаның ішінде қанның құрамындағы әртүрлі нелерді салып қоюымызға болады да, жаңағы қанның құрамындағы формалық элементтер бар ғой, бәрі зәр бар, солардың бәрі ұсталып қалады да, соңында қуыққа келіп ең соңғы зәр түзіледі деп, және ол қандай түсті, қандай иісі бар, ары қарай мысалға зерттеуге мүмкіншілік беруімізге болады. Мысалы бір тәулікте қанша зәр түзіледі деген сияқты. Негізгі айтқым келген осы. Сонымен қатар мен күнделікті өзім зертханалық жұмыста пайдаланып жүрген мынадай нәрсе бар, өте қарапайым кәдімгідей. Мына кәдімгі қағаздан бояп астында немен бекіткен, пластилинмен бекіткен. Бұл мысалға көзіміз біздің, оптика деп айтамыз ғой,
оқумен тығыз байланысты. Бұнда зертханалық жұмыста, мысалға, біздің көзімізде негізінен сіздер біле бермейтін соқырдақ, қарадақ деген нәрселер бар. Сол соқырдақ пен қарадақ қалай жұмыс жасайды, соны көрсетуге арналған бұл. Мысалға, бұл былай жасайды. Байқадыңыз. Сіздер қандай түс байқап тұрсыздар? Барлық түсті бірге ажыратып тұрсыздар? Әлде тек қана бір түс көріп тұрсыздар? Неліктен? Сұрақ қоямын, ары қарай бала зерттеп. Ол неге байланысты? Соқырдаққа байланысты ма, сарыдаққа байланысты ма деген сұрақ. Сонымен қатар, ДНК деген нәрсе бар да, тұқым қалаушылық. Яғни ата-анасынан ұрпағына беріліп отыратын әртүрлі қасиеттерді беретін. Осы ДНК бізде екі тізбекті деп айтып жатамыз да, оның құрамы азоттық негіздерден адениннен гуаниннен тұрады. Енді кітапта енді біршама нәрсе айтылған ғой. Бірақ мен көбіне оған тоқталмай, яғни балалар өздерінің қолымен ұстап көрсін деп арнайы моншақпен жасадым. Екі тізбектен құралған және ол спирал тәрізді деп нұмыратты көрсетеміз. Осылай орама тәрізді орналасқан деп. Оның арасындағы мына нелердің бәрі аденин, тимин деп жаңа азоттық негіздер деп. Мысалға мына жерде неге жасыл мен сары, неге қызыл мен көк именно? Бұл деп отырғанымыз кәдімгі өзінің чарлықтың комплементарлық ережесіне байланысты. Аденин мен мысалы жасылды аденин деп алатын болсақ, сарыны тимин деп атын болса, екеуі бір біріне сәйкес келеді деген сияқты. Гуанин мен ситозин бір біріне сәйкес келеді деген сияқты түспен ажыратып көрсеттім біріншіден. Екіншіден сосын мынаған қарап отырып мысалы есеп шығартуға болады. Адениннің санын санаңыз мынадан. Қанша аденин беріп тұр? Мысалы аденинді жаңағы жасыл дейтін болсақ, біреу екеу үшеу төртеу бесеу мысалға 50% қалған гуанинді цитазинді жаңағы қалған соларды процентін есепте беруімізге болады. Мына осылай алайды да есептеп мысалға тағып мына 50% болса задача комплементарлық ережеге сәйкес аденин 50 болатын болса тиминде 50 ал қалған гуанин цитазинді ары қарай есептеуге болады 100% деген сияқты. Менің айтайын дегенім осы, қысқада нұсқа, бізде енді биология, анатомия дейтін сабақ өте қызықты. Әр сабақта осылай практикалық қолда бар нәрсемен ешқандай шығын шығармай ақ қол жетінде кәдімгі іштегі бар нәрсемен жасауымызға болады. Ана жерде мен терім алып қойыптым, мынау терім кәдімгі аяқ киім коробкасынан жасалған. Бұл жерде пластилинмен бетін біздерде балаларға тері деп ойласақ, балалар ойлайды өте жіңішке деп ойлайды да, өте жіңішке сон. Ал біздің теріміз на самом деле самый қалың болады осындай. Бір жағынан соны көрсеткім келді. Екінші жағынан ол теріде не орналасқан? Мысалы мына астындағы май қабаты, қан тамырлар, мына жерде май бездері, түктер деген сияқты. Неге біздің шашымыз майланады? Неге біз соқ қалған кезде ішіміздегі мүшелеріміз зарқаттанбайды? Осының барлығын осыдан қарап отырып, ары қарай балаларды түсіндіруге болады. Қысқа нұсқа осындай менің енді нәтижеміз. Нәтижем енді барлық сабақта енді түгел дерліктей сабақта 7-8 сыныптарда осындай практикалық жұмыстар өтеді, зертханалық жұмыстар өтеді, оқушылардың қызығушылығы артып келе жатыр. Қазіргі таңда өздеріңізде білетін барсыздар, ОБТ-да яғни ең артып келе жатқан медицина саласын қазір оқушылар көп таңдап келе жатыр. Осындай нәтижелердің арқасында деп ойлаймын енді біріншіден. Екіншіден тақырыпқа сай ешқандай яғни шығын шыққан жоқ менен, бәрі қол жетінді. Рахмет тыңдаңыз.